Орталық Азияның климаттық жобаларын іске асыруға 5 миллион доллар бөлінді. Бұл тек техникалық, экономикалық негіздемелерін жасауға бағытталған ақша. Алғашқы демеушілері Қытай мен Оңтүстік Корея. Бүгін Астанада донорлық қор құрылып, экологиялық проблемалар чешуге қайтарымсыз қаржы жиналатыны мәлім болды. Ал қаражатты үйлестіретін Азия Даму Банкі. Банк ақшаның мақсатты жұмсалуына жауапты, яғни кез келген жоба климаттың өзгеруіне байланысты өзекті мәселені реттеуге арналуы тиіс. Жасылдандыру, көмір сутегінен арылуға ықпал ететін бастамаларда қолдау табады. Программы по центрально-азиатскому экономическому сотрудничеству. Қазақстан Орталық Азия өңірлік экономикалық ынтымақтастығы бағдарламасына мүше ел ретінде қордың ақшасын өңірлік жобаларды дайындауға жұмсай алады. Ал сол қордағы қаражатқа әзірленген жобалардың негізгі бюджеті кейін бірнеше миллионға жетуі мүмкін. Сондай-ақ Азия Даму Банкінің президенті Асакава дамушы мемлекеттерді 2030 жылға дейін қаржылай қолдайтынын айтты. Яғни климаттық жобаларға 100 миллиард доллар бөлетінін жеткізді.